Өзге тақырыптар жөнде еркінсіген кәсіпкерлер тұтынушылардың құқығын таптай бастады. Елбасының орта және шағын бизнеске жариялаған мораторийінен бұрыс пиғылда пайдаланғандар көбейіп кеткен. Әсіресе азық-түлік саудалаумен айналысатын қалталылар оның сапасы мен тазалығына салғырт қарап жатыр. Бүгінде тамақ өнімдерін саудалаушы орта және шағын кәсіпкерлер болғандықтан олар тасымалдайтын азық-түліктің сапасы түсе бастаған. Себебі мораторийді керісінше пайдаланып жатқан бизнесмендер тазалық пен сапаға көңіл бөлмейді. Сондықтан тұтынушылар құқығын қорғау агенттігі үкіметке жаңа заң жобасын қабылдауды ұсынып отыр. Өйткені тұтынушылардың құқығын қорғау заңында мұндай кәсіп өкілдерін тексеретін ешқандай механизмдер көрсетілмеген. Енді мына тексерулерге альтернатива ретінде біздің уәкілетті орган Қазақстан Республикасының тұтынушылар құқықтарын қорғау агенттігі санитарлық аудит немесе жауапкершілікті сақтандыру әдістерін ұсынып отыр. Енді алдағы уақытта тұтынушылардың құқықтарын қорғау заңдарына өзгерістер, толықтырулар енгізілгеннен кейін бұл әдістер іс жүзіне асады деп ойлаймын. Сонымен қатар қалалық кәсіпкерлер палатасына соңғы 6 айда 60-тан астам шағым түсіпті. Бұл тек тамақ өнімдеріне ғана емес, кеден саласы мен әуе көлік жолдарына да қатысты. Ол арыздар осы жылдың басында әуе көлік прокуратурасымен қол қойылған меморандум негізінде біржақты етілетін болады. Авиациялық транспорттық прокуратурасымен өткізіліп жатқан дөңгелек стол, ол әрине осы барлығы транспортта туындайтын мәселелерге байланысты, соның ішінде осы кеден кодексінің талаптарын сақтау жөнінде, салық кодексінің талаптарын сақтау жөнінде сол бойынша өте көп өтініштер бізге палатаға да түсіп жатыр. Кәсіпкерлер палатасына түскен шағымдардың жартысы әуе көлік саласынан келген. Әңгіменің төркіні шыққан тамаққа қатысты шағым ұшақ іштерінде де кездесіп қалатын көрінеді. Сол үшін де әуе компанияларының басшыларымен мұндай дөңгелек үстел жиі өткізіледі дейді аға көмекші. Дөңгелек үстелдің негізгі мақсаты бұл қатысушыларға, жеке кәсіпкерлерге, прокуратура органдарымен жеке кәсіпкерлердің құқықтарын қорғауға бағытталған негізгі жұмыстарын жеткізу, бизнес климатты жақсарту, әкімшілік барьерлерді жою. Айта кетейік, аталған саладан түсетін шағымдарды қарайтын әуе көлік прокуратурасында арнайы мобильді топ бар. Былтырдан бастап бүгінге дейін азаматтардан 6 қоңырау қабылданған. Дереу бақылау нәтижесінде 3 лауазымды тұлға қатаң жазаға тартылыпты. Ал тұтынушылардың құқығын қорғау агенттігі ұсынған әдістеме өз күшіне енген соң кәсіп өкілдері қатаң бақылауға алынатын болады. Үмбетәлі Мемеш, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.